Бүгінгі күні Қарағанды облысында мектепке дейінгі мекемелердің санын арттыру, шағын орталықтар мен жекеменшік балабақшаларды ашу арқылы жүзеге асуда. Тек бір ғана шағын орталықтарды ашу есебінен 6000-нан асатын орын, ал жекеменшік балабақшалардың есебінен 3500-дай бүлдіршін қамтылды. Мемлекеттің қамқорлығының арқасында облысымызда 3-6 жас арасындағы балалардың бүгін 98% балабақшалармен қамтылып отыр. Жалпы осы балапан бағдарламасы бізге өте үлкен өзінің септігін тигізді. Осы балапан бағдарламасы басталғаннан бері біздің облысымызда ғана 20 мыңға жуық балалар осы балабақшалармен қамтылған болатын. Біз қазақ еліміз, жалғыздық жазыра жүрміз. Өңірдегі бүлдіршіндердің балабақшамен қамтылу пайызын артуына жаңадан ашылған балабақшаларында әсері бар. Қарағанды қаласында 320 орындық шаңырақ балабақшасы ел игілігіне беріліп қолданысқа енді. Балапан бағдарлама аясында 3-6 жас аралығында балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен оқумен қамту 82%-дан 98%-ге дейін өскен. Биылдың өзінде біздің Қарағанды облысында 2,5 мың жаңа орын ашылып отыр. Соны қарайтын болсақ, соның ішінде әрине де тек қана 1 мыңға жуық орны ол мемлекеттің тікелей өзінің ақшаны бөліп, өзінің тікелей салуына байланысты болса, 1,5 мың орны ол жекеменшік кәсіпорындардың инвестициялары арқылы бүгін осындай балабақшаларға жаңа орындар ашып отырмыз. Алматы облысы бойынша 894 мектепке дейінгі мекеме жұмыс атқаруда. Ал былтырғы бұл көрсеткіш 769 болған. Мектеп жанындағы шағын орталықтар саны 432. Елбасымыздың арқасында бүгінгі күні осы жас ұрпаққа, балаларға көп көңіл бөліп жатыр. Үкіметтен ғана емес, осы бүгін жағдай жасап кәсіпкерлер бар, осы жеке жаңағы үлкен ұйымдар бар. Сол кісілер жаңағы қаражатын салып, мына балабақша салып, басқа ғимараттар салып жатыр. Бүгінгі таңда Алматы облысы бойынша 50 жекеменшік балабақша ашылды. Ұлттық қордың есебінен 2 балабақша қолданысқа берілген. Мұнымен қатар 4 шағын орталық ел игілігіне берілді. Бүгінгі күні облыс, осы Алматы облысында 182 мемлекеттік, 296 жекеше және де 433 шағын орталық жұмыс жасайды. Енді биылдың өзінде біз 101 балабақша аштық, оның 95-і бүгінгі күнге жекеменшік. Енді айта кететін жағдай, біз балапан бағдарламасын негізі 3%-мен бастағанбыз. Бүгінгі күнге осы 87%-ға жетіп отыр. Жылдың аяғында 87%-ға жетеміз. Жыл соңына дейін ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын орай 25 жұлдызды күн акциясы аясында 25 балабақша ашылып, облыс тұрғындарына тарту етпек.